Жарқын болашаққа жеткізер 100 нақты қадам ұлттық жоспарын ақтөбеліктер де бір ауыздан қолдап отыр. Өңірдегі медициналық университетінің ғалымдары ағылшын тілінде оқытуға кезең-кезеңмен көшу мәселесін қолдайды. Мамандары бәсекеге қабілетті болу үшін тіл үйрене бастаған оқытушылар шет елдерде тәжірибе жинақтаса, студенттер арнайы курстардан өтеді. Оқу орнында академиялық ұтқырлық бағдарламасы жүйеленген. Іргелі оқу орнынан жыл сайын 400-ден астам жас маман білім алып шығады. Соңғы 10 жылда Ресей, Түркменстан, Израиль және Үндістан секілді мемлекеттерге жоғары білімді дәрігерлер дайындап берді. Мұның бәрі елбасы айтқан білім беру секторының экспорттық әлеуетін көтеруге септігін тигізеді дейді ұстаздар. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдауларына орналған және жаңа реформаларды жүзеге асыру мақсатында Батыс Қазақстан медицина университетінде үш тұғырлы тіл концепциясы жүзеге асырылуда. Біздің студенттер мемлекеттік тілде, орыс тілінде және ағылшын тілдерінде дәріс тыңдайды. Бәсекеге қабілетті ұлтты қалыптастыру үшін осындай бізде сабағымыз, дәрістеріміз ағылшын тілінде өтуде.